2005 жылы Қазақстанда КАДА Қазақ дизайн сәулет және жобалық істер қауымдастығы құрылды. Оның мақсаты дизайнерлік, сәулеттік, жобалық, шығармашылық, өндірістік ұйымдарды біріктіру. Жүзелі бес жыл бұрын Абайдың шығармаларын жинап, өз қолымен көшіріп, ел арасына таратушы Мүрсейіт Бікеұлы дүниеге келді. Ол ел ішінде мектеп ашып, бала оқытқан. Кейін ұлы ақынның әдеби хатшысы болған. жылы 6 қаңтарда 100 жылдық соғыс кезінде француз халқының ағылшындарға қарсы азаттық күресін басқарған Францияның ұлттық батыр қызы Жанна д'Арк дүниеге келді. жылы 6 қаңтар күні Трояның қазба жұмыстарын бастаған неміс археологы Генрих Шлиман дүниеге келді. Артур Конан Дойлдің шығармасына сәйкес 1854 жылдың 6 қаңтарында Майкрофтта Шерлок Холмс дүниеге келді. Конан Дойлдің оқырмандары жылда әйгілі тыңшы Шерлок Холмстың туған күнін атап өтеді.